Бил Қазақ радиосына 100 жыл, бір ғасыр бойы ұлтымыздың үн жариясы болып келе жатқан радио бүгінде заманауи көшіне ілесіп, өзінің ұлттық мүддеге қызмет ету жолындағы еңбегін абыроймен атқарып келеді. Қуантарлығы ұлтымыздың үн жариясын ұлықтау әлі де жалғасуда. Осыған дейін 100 жылдықтың сыйы ретінде елордамыз Нұр-Сұлтан, кейін Шымкент және Қызылорда, тағы да басқа қалаларда көшенің аты берілген болады. Я, енді бүгін үн жарияның дамуына өлшеусіз үлес қосқан дауылпаз диктор атанған азамат Қазақстанның халық әртісі Әнуарбек Байжымбаевтың атына көше берілуде. Дәл қазір телекөрермен аталған көшеден тілшіміз тікелей қосылымға шыққалы тұр. Ендеше сөз кезегін әріптесім Сымбатқа беремін. Рахмет әріптестер. Қайырлы таң қымбатты көрермен. Біз дәл қазір Елордадағы Әнуарбек Байжымбаев көшесінде тұрмыз. Өздеріңіз білесіздер, айта кетейік, биыл ұлттың үн жариясы Қазақ радиосына 100 жыл толуына байланысты бірқатар игі істер атқарылып жатыр. Солардың бірі ретінде осы жақында ғана жаңа көшенің жаңа атауы ретінде Әнуарбек Байжамбаевтың есімі беріліп, тақтайшалар жаңа үлгіде ілінгенін сөзге тиек етіп айта кеткіміз келеді. Ал менің жанымда осы көшеге Қазақтың левитаны Әнуарбек Байжамбаевтың есімі берілуіне бірден бір атсалысқан азамат, филология ғылымдарының докторы, профессор ағамыз тұр. Құдай берген тұрсын ағамыз, қайырлы таң, қалыңыз қалай? Рахмет. Армысыздар, қымбатты қазақ елі, Қазақ радиосы үн жариясының азаматтары, сіздерді мынау 100 жылдық ғасырлық мерейтойларыңызбен құттықтаймын. Бұл жалғыз Қазақ радиосының ғана емес, қазақ халқының мерейтойы. Ал енді анағаң бұл есімі тарихта қалған адам. Бұл енді қазақтың левитаны деп атайды. Левитан енді бүкіл ксро халқына ортақ болса, анаған қазақ мұсылман халқына ортақ, ерекше бір дауыс иесі еді марқұм. Былтыр бір жолым түсіп, Астана қаласының әкімдігіне барған кезде осы бір мәселе ойға оралды да, анаған туралы бір көше есімін берсек деген әңгіме сол жерде туындады. Сол мынау мен енді Нұр-Сұлтан қаласы әкімі Көлгініп Алтай Сейдірұлына және сол комитеттің төрағасы Қышқашбаев Тілеуғали Әшірбекұлына алғысымды айтқым келеді. Депутаттар корпусына осы мынау анағаңның есімін есте қалдыру бұл азаматтардың үлкен бір биіктігі болып есептеледі. Шын мәнінде анағаң өзі қалыпқа сыймай кеткен адам ғой. Иә, Қалибек Қуанышбаевтар сияқты, Серке Қожамқұловтар сияқты, Шәкен Аймановтар сияқты біздің халқымыздың біртуар азамат еді. Абайды көзі көрген адам, Абай атамызды. Сол Абай атамызды көзі көрген кезде бұл кісі сол 10 жасты екен. Одан кейін бұл кісінің өмір жолы, ғұмыр жолы сол Қызылордада және сол Атарс несінде станциясында сол жерде жалғасты. Сол енді әкесі өте бір сөзшен Нығметжан атамыз, анасы Фатиха өлең айтатын, топ жаратын кісі болған екен. Өзі де құралақан емес. Сол мына қазақтың үлкен ірілері Мұхтар Әуезов бар, Сәбит Мұхановтар бар, Тайыр Жароковтар бар, Кенен Әзірбаевтар бар. Бәрі сол өздеріне керек нәрсені анағаңа оқытатын болған екен. Анағаң 41-ші жылы соғысқа кетіп, 43-ші жылы жарақат алып, содан елге қайтып оралғаннан кейін 44-ші жыл және өмірінің соңына дейін кешегі өмірден өткенше 45 жылға жуық уақыт өзінің бүкіл өмір жолын осы Қазақ радиосының өсіп өркендеуіне арнады. Анаған айтты дейтін көп әзілдер бар. Ана бірде бір журналистер Қызылордаға сапарға барғанда сұрайды ғой. Ай балам, осы мынау сендердің басшыларың кім десе, ай біздің басшымыз пәленше деген азамат деп әлгі айтып жатса айтады дейді әлгі ауылдың ақсақалы. Біздер қой сендердің радиоларының бастығы Әнуарбек Байжамбаев болуы мүмкін. Өйткені біз сол кісіні үнемі тыңдаймыз ғой деп. Сонда енді мына халықтың анағаңа деген махаббаты, анағаңа деген сүйіспеншілігі. Енді бір адам 45 жыл өмірін радиоға арнау, оның ішінде анағаңның радиодан сөйлеген кездегі былай дауыс мақамы, сол қазақ халқымыздың үнін халқына жеткізуі бұл ерекше бір құбылыс болатын. Бұл кісі ғасырда бір туатын азамат қой. Сондықтан мінекей анағаңның мына көшесінің өн бойында Қасым Аманжолов, бермесең бермей ақ қой баспанаңды, сонда да тастамаймын астанамды деп сөйлеген Қасым ағаның көшесінің бір бұрышын алып, Ұзақбай Құлымбетов атамыз бар, Бәйкен Әшімовтер бар, Мақтай Сағадиевтер бар. Осы азаматтарменен бірге
Я қатарлас мінеке әнеғаңның мына көшесінің Нұрсұлтан қаласынан Астанадан берілуінің көзі бұл қазақ халқына үлкен бір қуаныш мәртебе. Иә, дәл айта кетейік, біз тәуелсіздік даңғылы мен іргелес жатқан көшелердің біріне беріліп тұр біздің. Ал жалпы көз көрген әріптес ретінде өзіңіздің есіңізде қалған өзіңізбен байланысты болған бір қызықты естеліктер болса бөліссеңіз. Енді ол заманда енді кеңестік кезеңде өзі жігіттер қыздардың бәрі сері болатын. Қазақ радиосы мен теледидар бір-бірімен сол енді әлгі осы неде араласып жататын кәдімгідей, мидай араласып кәдімгі, қой қоралас, ауылы аралас дегендей. Сонда кейде түсте отырып, сол әнеғаның нелерін тыңдаймыз ғой, әңгімелерін. Сонда марқұм әлгі кісінің әңгімесін тыңдап отырғанда көңілде бір ерекше бір не қалатын әлгі. Иә, ерекше бір леппен сөйлейтін, тыңдай бергің келетін әнеғаңды қайта-қайта. Сол кісінің әлгі несі әліге дейін ұмытылмайды. Мінекей мынау жаңағы қалалық әкімге жазған хат, көшенің атауын берілуге байланысты ғой. А кітапты да сіз мынау енді Сарбас Ақтаевтың сол енді Дауылпаз дауыс деген сол әнеғаңға арнап шығарылған кітабы. Осының ішінде әнеғаңның бүкіл өмірі жолы, бүкіл өткен өмірі толық баяндалған. Сондықтан енді бүгінгі той құтты болсын деп айтқым келеді. Расында да бұл той әлі жалғасын табады. Әнеғаңның шәкірттері бар, артында қалған халқы бар. Сондықтан мынау Таңшолпан арқылы бүкіл халқымызға әнеғаңның осындай үлкен бір елге істеген еңбегінің елеулі болғанына қуаныштымыз. Той құтты болсын ағайын. Көп рахмет аға сізге. Иә, жалпы тәуелсіздік алуымызға бір 2 жыл қалғанда дәм тұзы таусылған Әнербек Байжанбаевтың есімі тәуелсіз Қазақстандағы астанасы Нұрсұлтан қаласында осындай төрінде Әнербек Байжанбаевтың есімі беріліп отырғаны біз үшін де үлкен мақтаныш. Әріптестерімізді мерекемен тағы бір рет құттықтаймыз.